Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы отандық вакцинаны мойындауы мүмкін. Мұндай болжамды сэр Сума Чакрабарти айтты. Қазір ол Қазақстанда бірден екі жоғары лауазымды атқарып отыр. Президент Тоқаевтың штаттан тыс кеңесшісі және реформалар жөндегі жоғарғы кеңес төрағасының орынбасары. Ерлан Бекхожиннің национальный интерес бағдарламасына берген эксклюзивті сұхбатында Европалық қайта құру және даму банкінің экс-басшысы Қазақстан экономикасының жай-күйі туралы өз ойымен бөлісті. Енді бизнес эпидемиологиялық жағдайға байланысты болмақ. Вирустар белсенді мутацияға ұшырағандықтан ғылым экономикалық жетістіктің шешуші факторына айналады, деді ол. И вы прекрасно понимаете ситуацию в Центральной Азии. Вот поделитесь. Сіз орталық Азиядағы жағдайды жақсы білесіз. Корона кризис туралы пікіріңізді айтсаңыз. Сіздің ойыңызша біз қазір экономикалық дағдарыстың қай сатысында тұрмыз? Мұның алдын алу үшін қандай шаралар қабылдау керек? Жыл сайын екпелердің құрамын өзгерту керек. Халықты вакциналау үшін нарыққа жаңа нұсқалар енгізу қажет. Меніңше, Қазақстан орасан зор үлкен жұмыс атқарды. 8 миллионнан аса адам екпе алды. Вакциналау қарқынын артыруды жалғастыру керек. Осыны әрі қарай насихаттаңыз. Қазвакты жақында дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы мақұлдайды, және бұл қазақ ғылымының жетістігі. Президент кеңесшісі енді жаңа реформаларды әзірлеу кезінде эпидемиологиялық жағдайды қалпына келтіруден басқа бірнеше факторларды ескеру қажет екенін айтты. Әсіресе климаттық өзгерістерге назар аудару керек. Осы маңызды сұхбатты бүгін Хабар телеарнасында 22:30-да Ерлан Бекхожин мен «Национальный интерес» бағдарламасынан көре аласыз.